Былтыр 219 солтүстік қазақстандық туберкулезбен ауырған халы балалар арасында 8 жағдай тіркелген. Жалпы мамандардың сөзінше өңірде бұл қауіпті дертке шалдығудың деңгейі жыл сайын төмендеп келе жатыр. Соған қарамастан облыстың бірнеше ауданда өсім байқалады. Қазіргі таңда облыстық фтизиопульмонология орталығында 200-ден астам науқас ем алуда. Мамандардың сөзінше жыл санап өкпе ауруына шалдығатын тұрғындардың саны азайып келеді. Соған қарамастан 2020 жылы аса қауіпті дерттен 20 адам көз жұмды. Биыл 219 науқас алсақ, былтыр 348 науқас адам алған болатынбыз. Яғни 34.6%-ке кем тіркелді науқастар. Сонымен бірге балалар арасындағы ауырмашылықтарда қазір жылдан жылға төмендеуде. 2019 жылы 12 баланы есепке алсақ, 2020 жылы 8 бала есепке алынды. Бұл да әрине қуантарлық жағдай. Туберкулезді ерте сатысында анықтау мақсатында 6 заманауи G-эксперт құрылғысы сатып алынды. 4-теуі Тайынша, Ғабит Мүсірепов, Жамбыл және Есіл аудандарына жіберілсе, қалған 2-теуі облыстық фтизиопульмонология орталығында. Бұл аппараттың көмегімен адам ағзасында қоқ таяқшасының бар жоғын 2 сағатта анықтайды. Қақырықты жинағаннан кейін картриджге қалай салып аппарат қояды, 2 сағаттың ішінде адамның бойында туберкулез бар ма, жоқ па, соны анықтап береді. Және қандай түріне шалдыққан, туберкулездің сезімтал түріне шалдыққан ба, әлде туберкулездің дәріге төзімді түріне шалдыққан ба, осындай науқастар тез арада анықтайды. Мамандардың сөзінше, бұрын бұл аппаратсыз туберкулездің түрін анықтау үшін 3 айға жуық уақыт кететін. Сондай-ақ 2017 жылдан бері облыстық туберкулезге қарсы диспансерде өкпенің орнына силикон имплант қойылып, туберкулезді емдеудің жаңа тәсілі қолданылып келеді. Таркопластика деп аталатын ота шамамен 4-6 сағатқа созылып, науқастың қабырғасын алдыртпауға мүмкіндік береді. Мамандар таракопластиканың басты пайдасы адамның дене мүсіні бұзылмайды дейді. Силиконды импланттың көмегімен адам дұрыс демалуға мүмкіндік алып, басқа мүшелеріне еш зиян келмейді. Өткен жылы мұндай ота 2 науқасқа жасалған. Бізде 2 адамға силикондық имплант жасалды. Бірінші рет біздің хирург дәрігеріміз Тұбыржан Нұржанович облыс бойынша даже бірінші рет жасады. Туберкулезге шалдыққаннан кейін оның артылы өкпенің қабыну байқалады. Бірден біз операцияға алмаймыз, өйткені консервативні, яғни дәрі-дәрмектің күшімен емдеуге тұрсамыз, дәрі-дәрмектің күшімен 4-5 айдың кезінде өкпеде пайда болған тесік жабылмаса, ол келешекте ұлғайып кететін қауіпі болатын болған жағдайда хирургтың консультациясын, кеңесін алғаннан кейін операцияға жібереміз. Туберкулезге шалдыққан науқастар емді ұзақ уақыт 6 айдан 2 жылға дейін қабылдайды екен. Туберкулездің сезімтал түрінен 6 айдан 8 айға дейін айығып шықса, ал тұрақты түріне шалдыққан науқастар 2 жыл емделеді. Дұрыс тамақтанбау, туберкулезбен ауыратын науқаспен тығыз, ұзақ қарым-қатынаста болу, маскүнемдік, шылым шегу, нашақорлық өкпе ауруына әкеледі. Облыстық фтизиопульмонология орталығында ауыр дертті ерте анықтау және онымен күресу үшін барлық жағдай жасалған. Нәтижесінде соңғы жылдары сырқаттанғандардың саны әлдеқайда азайған. Майгүл Сейілбек, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.